Қайыржан Султанұлы Идиятовты еске алуға арналған байдарка және каноэ есуден ашық біріншілік өз мәресіне жетті. Екі күнге созылып, жоғары деңгейде өткен жарыс жеңімпаздарын қалалық мәдениет және демалыс саябағында марапаттады. Байдарка және каноэ есуден екі күнге созылған қиын да қызықты жарыс бүгін қорытындыланды. 2004, 2005, 2006 жылы туған жасөспірімдер арасында ескек есуден Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе, Атырау және Орал қалаларынан 6 команда қатысқан болатын. Тартысқа толы осындай жарыс алдағы уақытта да өз жалғасын таппақ дейді ұйымдастырушылар. Бүгін байдарка және каноэ есуден жарысымыз өз мәресіне жетті. Үздіктер мен жеңімпаздар анықталып марапатталды. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Бұл жарысымыз алдағы уақытта да өз жалғасын табатын болады. Жарыс қорытындысы бойынша командалық есепте 3-ші орынды Шымкент, 2-ші орынды Алматы, 1-ші орынды Орал қаласынан қатысқан командалар иемденді. Шаһарымызға жеңіс сыйлаған қатысушылардың бірі Екатерина Казанина. Ол жарыс өте әсерлі болды деп есептейді. Жарыс жақсы өтті, көп қатысушылар болды. Мен 1-ші орын 500 метрде алдым, ал 200 метрде 2-ші болдым. Жарыс өте қызықты өтті, бізге бәріне ұнады. Естеріңізге салайық, аталған шара қалалық спорт бөлімінің және Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясының қолдауымен Басқасын облысының қоғамдық саяси қызметкері Қайыржан Султанұлы Идиятовты еске алуға арналып өткізілген болатын. Ернұр Резимов, Виктор Протков, Асылбек Абекенов, ТДК Екатеринбург арнасы.